Ama Allah'ın hadisimizde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti. El validu evsatu ebuva bil cenne. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti. Ata ana cennetinin uzak işikleri bulup tura. Biz biliriz değil mi? Kıyamet gününde Allah subhanahu ve taala kişilerini kirtecek cennetke. Cennetinin işikleri var. Hamanın orta işikleri var. То есть центральный ворота, урта ишек. Яни кырдагы ишекте түгел, ирактагы ишекте түгел, ә урта ишек. Кеше Аллаһның хакын үтәгәннән соң, ата-ана хакын үтәсә, һәм әти-әнисе бу баладан риза булсалар, димәк Аллаһ аны кайсы ишектән кертәчәк җәннәткә? Яни Аллаһ үзәк ишекләрдән кертәчәк. Субханаллаһ, күрәсезме, ата-ана хакы нинди бик? Аллаһ Субханаһу ничек бикләгән ата-ана хакын? Biz bir önde de sınırda okuduk. Uzunun hakkın ütegenden sonra Allah kimin hakkını ütere okşa? Atana. Atana hakkını ütere okşa. Şuna göre acayip bugün günde sizge kalkıla bu. Şuşun di hadislerini bile durup etiyenini tınlamam mı? Acayip bugün günde kişi kişi eti enisi isen bula durup onların hakkını ütemi. Şun di hadislerini bile durup, şun di hadislerini işitip bu senin cennetke kırgı sebep. Әти, әни, сізгә нашарлық тілемесе деген балаларына өзінің. Аның жүрегі ренжи. Баласы тыңламаса, баласы нашар сөз айтса, баласы қарша айтса. Аның жүрегі өзі, әлбетте, ниндігін ата-ана болмаса, өзінің баласына нашарлық тілемей. Ләкин, әгер де аның баласы тыңламаса, аңа баласы қарша сөз айтса, ауыр сөз айтса, нашар сөз айтса, Әбігерек та суқса, бұсықпан барып бұның үшінді күшілер әтиенілерінің қиыма. Аның бұд жүрегі ренжи сұқтан Аллах. Аллах бұд күріші, Аллах бұд күріп тұра, біліп тұра. Қам шыңа көр әгерді бүгін әтиеніңіз есен екен. Барлық сәбіплерін қылығыз. Күшігізден көп мүкелі әтиенігізге игілік көрсеттігіз Аллахының хақын өтегеннен соң. Қам әгерді шулай ішлесегіз, Аллах сізіні жәннәтінің өзек ішіклерінен кіртуіне сәбеп болашақ. Аллах сені бүгін берді шындай мүмкіншілік. Әтиеніңе игілік көрсетерге. Шуңа күр әтиенің исән икән, көрсәт аңа игілік. Барлық тырысыңы қой әтиеніңе игілік көрсетер үшін. Бәлкі сені Аллах жәннәтінің орта ішіктерінен кіртер. Әтиенің өлді икән, сен айында ол орта ішіктер ябылды.